сабақтың тақырыбы арнайы бақылау және бектілген активтердің аудиті жоспар бойынша негізгі құралдардың есебімен аудиті жүргізілетін аналитикалық процедуралар және тексеру жүргізу оның ішінде ұзақ мерзімді активтердің сақталуына пайдаланылуына тексеру жүргізу ұзақ мерзімді активтердің амортизациясына тексеру жүргізу ұзақ мерзімді активтерге тексеру жүргізу ұзақ мерзімді активтердің түйіндеу сапасына тексеру жүргізу ұзақ мерзімді активтер түсінігі ұзақ мерзімді активтер кәсіпорындар мен ұйымдардың міндеттемелерін өтеу барысында қабілеттілігі жоғары яғни тез арада өзінің құнын басқа заттарға айырбастай өзгерте алатын мүліктер болып табылады ұзақ мерзімді активтердің қатарына негізгі құралдар мен материалдық емес активтерді ұзақ мерзімді дебиторлық борыштарды және ұзақ мерзімді инвестицияларды жатқызуға болады негізгі құралдардың аудиті деп негізгі құралдардың түскендегі есептен шығарылуы оған пайдалы қызмет мерзімі мен нақты құнының бағасы амортизация мен тозуын есептеу ішкі бақылаудың тиімділігін пайдалануды тексеру енеді материалдық емес активтердің аудиті деп нақты ақшаның оның қалыптасуын және оның құжатта анық көрсетілуін тексеруді түсіндіреді оған пайдалы қызмет мерзімен нақты құнының бағасы амортизацияны есептеу ә, шығарудың негізділігі есепті ұйымдастыру және кәсіпорындағы талдау мен ішкі бақылаудың тиімділігін пайдалануды тексеру енеді бухгалтерлік есепте негізгі құралдар деп өндірістік үдерісінде ұзақ уақыт бойы яғни бір жылдан артық пайдаланылатын өзінің бастапқы түрін көлемін сақтай отырып құнын шығарылған өнімге орындалған жұмысқа көрсетілген қызметке есептелген амортизациялық аударым мөлшерін шегінде біртіндеп ауыстырып отыратын еңбек құралдарын яғни материалды активтерді айтады материалдық емес активтер бұлар натуралдық физикалық формасы жоқ бірақ ә, болмашы құндылығы бар соған сәйкес субъектіге ұзақ уақыттар бойында немесе үнемі қосымша табыс түсіретін активтер материалдық емес активтерге тауар белгілері қызмет көрсету белгілері тауарлардың шығарылатын тіркеулі жерлері жатқызылады негізгі құралдар материалдық активтер ұзақ уақыттар бойына бір жылдан астам мерзімде материалдық өндірісте де өндірістік емес салада да еңбек құрал жабдықтар ретінде қызмет атқарады негізгі құрал жабдықтарға тұрақты мүліктер транспорт құралдары құрал жабдықтар өндірістік және шаруашылық мүліктері құрал саймандар мен басқа да негізгі құралдар жатады ұзақ мерзімді инвестиция бұл еншілес серіктестіктер активтеріне тәуел, тәуелдік заңдық ұйымдарға бірлесіп бақыланатын заңды тұлғаларға берілетін инвестиция бұлардың ағымдағы құны көрсетіліп беріледі егер олардың құнына өзгешелігі жасалатын болса ұзақ мерзімді дебиторлық берешек бұл алынатын есепшот алынған вексельдер шаруашылық операциялар нәтижесінде негізгі шаруашылық серіктестіктер мен олардың еншілі серіктестіктері арасында туындаған дебиторлық берешектері және тағы да басқалары субъектінің ағымдағы активтері қосалқы тауар материалдарға олардың өңделу мен өткізу мерзіміне байланыссыз есепті күндердің ішінде шығынға шығарылуы мүмкін болашақ кезеңдердің шығындары ақша қаражаттары мен олардың эквиваленттері ұзақ мерзімді активтердің қаржылық инвестициясы ұзақ мерзімді активтердің қозғалысы бойынша операциялар тексеру негізгі құралдар объектілерінің түсуін есепке алудың заңдылығы тиімділігі және дұрыстығы тұрғысынан тексерілуі қажет бұл кезде жүргізіліп отырған процедуралар көлемін аудиттер операциялардың қайталануы кәсіпорынды құру мақсаты және оның қызмет етуі салық салу қиындығын шыға отырып өзінің ұзақ мерзімді активтермен операцияларын типтік және типтік емес деп субъективті жіктеу негізінде дербес анықтайды инвестициялар капиталдың ұзақ мерзімді салымдары өнеркәсіп ауыл шаруашылығы көлік және шаруашылықтың басқа да салаларына жұмсалатын шығындар жиынтығы инвестицияларға мыналар жатады пайда алу мақсатында және жағымды әлеуметтік тиімділікке қол жеткізу үшін кәсіпкерлік объектілер мен қызметтің басқа түрлеріне салынатын ақша қаражаттары мақсатты банк салымдары пайлар акциялар мен басқа бағалы қағаздар технологиялар машиналар мен құрал жабдықтар лицензиялар оның ішінде тауар белгілері несиелер кез келген басқа мүлік пен мүліктік құқықтар интеллектуалды құндылықтар аудит жүргізу кезінде бухгалтерлік есепте бағалы қағаздарды шығару орналастыру және айналымға ендіру бойынша операцияларды көрсету заңдылығы мен дұрыстылығын тексеру іске асырылады аудитор сатып алу кезінде қаржылық инвестиция сатып алу құнымен бағаланатынын білуі тиіс инвестициялау циклы бойынша бухгалтерлік есептегі ықтимал бұрмалаушылықтар мынадай келесі бұрмалаушылықтар болуы мүмкін нақты қаржылық салымдарды дәлелдейтін құжаттардың болмауы құжаттарды орнатылған тәртіпті бұзау отырып рәсімдеу жалған құжаттар мен операциялар бағалық қағаздардың нақты өзіндік құнын дұрыс есептемеу сатып алу және шығару кезінде бағалы қағаздар құнын дұрыс бағаламау бақылау процедураларын аудиторға тексеруді іске асыруға негіз болатын ақпараттарды білу қажет оларға мына берілгендер жатады біріншіден қаржылық есеп беру есеп саясаты бас кітап есеп регистрлері бағалы қағаздарды сатып алу сату келісім шарты, облигациялар вексель чек бағалы қағаздарды тіркеу кітабы бағалы қағаздарды қабылдау тапсыру актілері банк көшірмелері төлем тапсырмалары және бастапқы құжаттардан кассалық кіріс және шығыс ордерлері осы тақырып бойынша пайдаланылған әдебиеттердің тізімі келесі слайдта көрсетілді толығырақ әдебиеттерден зерттеулеріңізге болады